Қарағанды облысы аумағында тіркелген көлік иелерінің қарызы 2 миллиард теңгеден асты. Мемлекеттік кірістер департаменті автокөлік салығына салғырт қарайтындардан салықтық берешекті сот орындаушылары мәжбүрлеп алатынын ескертеді. Нәтижесінде сіз негізгі берешекке қоса өсімпұлды, сондай-ақ сот орындаушыларының қызмет ақысын қоса төлеуге міндеттелесіз. Борышкерлермен күрес жұмыстары турасында келесі бейне материалда. Көлік салығын уақытылы төлеуден жалтарып жүрген көлік иелері темір тұлпарларынан айырылуы мүмкін. Бүгінде Қарағанды облысында 345 мыңға жуық автокөлік түрлері тіркелген. Көлігі бар жеке тұлғалар 1 сәуірге дейін бюджетке өткен жылғы салықтық міндетті төлемдерді төлеуі тиіс болатын. Дегенмен салыққа салғырт қарап борышкерлер тізіміне енгендер біршама. Начисление налога на транс за 2023. 2023 жылға автокөлік салығы бойынша есептік мерзім аяқталды. Көлік иелері 1 сәуірге дейін салық төлеуі тиіс. Біздің облыстың тұрғындарына ескерте кететін жайт. Автокөлігіңіз үшін салықты төлемеген болсаңыз, тезірек төлем жасауға шақырамыз. Өйткені салықтық өтем кешіктірілген әрбір күн үшін өсімпұл есептеледі. Берешекті өтеу туралы хабарлама тұрғындарға жолданған. Бір ай көлемінде көлік салығының берешегін төлемесе, көлік иесінен салықты мәжбүрлеп өндіріп алу бұйрығы жеке сот орындаушыларына жолданады. Жеңіл автомобильдерге салынатын салық мөлшері қозғалтқыш көлеміне байланысты, оның ауқымы неғұрлым үлкен болса, соғұрлым салық мөлшері де жоғары болмақ. Әрбір көлік иесі салықтық төлем соммасын мемлекеттік кірістер комитетінің интернет порталы немесе е-салық азамат мобильді қосымшасы арқылы дербес есептей алады. Осы бағытта кеңес алу үшін мемлекеттік кіріс органдарына да хабарласуға болады. Карагандинская область задолженность составляет. Қарағанды облысы бойынша көлік салығының берешек қаражаты 2 миллиард теңгеден астам соманы құрап отыр. 47 мың тұрғын борышкер санатында көлік салығы бойынша ауқымды салықтық берешек 3 қалада қалыптасып отыр. Қарағанды, Теміртау және Балқашта салық төлемегендер қатары көп. Мемлекеттік кіріс органдары салықты уақытылы төлемеген үшін өсімпұл есептелінетінін, ал жеке сот орындаушылары істі қолға алса, сот орындаушысы өз жұмысы үшін қарыз соммасын үстінен пайызын өндіріп алатынын да ескертеді. Сонымен қатар борышкердің есеп шоттарын бұғаттап, елден шығуына да тыйым салуы мүмкін. Бақыт Күлматова, Зулхарна Исмахаев, Николай Шевелев, 5 арна.